Жәрбеңке дәстүрі жалғасын тапты. Облыс орталығында осы сенбіде ауыл еңбеккерлері өз өнімдерін сатты. Жет ауылынан келген ағайын дәмі дәл үйірер қаймақ майын, ірімшік балын үш базарда саудалады. Қалалықтарға жалпы сомасы 6,5 миллион теңгеден асатын 6 тоннадан астам тауар түрі ұсынылды. Тілші толықтырады. Демалыс күніне қарамастан ауылдың құрт майын, етін сағынып сатып алуға келген қалалықтардың қарасы қалын. Келушілер табиғи таза өнімді алуға асық. Себебі жәрмеңкедегі тауарлардың бағасы нарықтыкінен 15-20% төмен. Сапасы да тұрғындардың көңілінен шығып жатыр. Май 1200 көңілін шат кенесіне. Магазинов, супермаркет. Дүкендерден, шағын маркеттерден сатып алғанша ауылдың табиғи таза өнімін алған дұрыс. Сүт ірімшік, май қаймақ, жұмыртқа, етте молынан, сыйыр мен қой еті, құс еті де бар. Таңдап жүріп алуға болады. Бал да көп. Ауылдан жеткізілген өнімдердің бағасы да жақсы, сапасы да жоғары. Ақжарлы Самал Қасенова жәрмеңкеге сүт, айран, ет пен жұмыртқа әкелген. Тіпті өз өнімін белгіленген бағасынан түсіріп те сатып жатыр. Әкелгеніне бүгінгі күні продукцияларымыз айран, сүт болды, сүт бар, ірімшік, жұмыртқа. Мне Ақжар ауданнан тағы ет әкеліп отыр, қарамалдың еті бар, құстың еті бар, сармай бар. Бізге мында өздері бағаны қояды, сол бағамен сатып отырмыз. Мынау ірімшікті 950 дейді, мен енді өзімдікі болғасын, оны арзан бағамен мына жаңа апалар келді, соларға сатып отырмын. Жәрмеңкеде бірінші санаттағы жұмыртқаның ондығы 300 теңгеден сатылып жатыр. Ал сиыр етінің келісі 1750 теңге, картоп 120, балық 450 теңгеге бағаланған. Мұндай жәрмеңке облыс орталығында әр апта сайын үзбей өткізіліп тұрады. Бұл жәрмеңке әрбір сенбі сайын жыл бойы өтеді. Өткен жылдары пандемия болды, тоқтатылып қалды. Өткен жылда күзде өткіздік, қыста 90 айында өткіздік. Енді қазір міне осы бүгіннен бастап жыл бойы өтеді. Осы жолы жеті ауданның тауар өндірушілері 6 тонна көлемді ауыл шаруашылығы өнімін әкелген. Соның 1,5 тоннасы сүт, 2 тоннасы ет. Көкөністің салмағы 1 тоннадан асады. Балдың 220, балықтың 450 келісі сатылды. Дана Сәлімқызы, Гүлден Симбаева, Азамат Баймұқан, муниципалдық телеарна.